Нұрсұлтан қаласында көп балалы және мүмкіндігі шектеулі бала тәрбиелеп отырған аналар тағы жиналды. Әлеуметтік қамтамасыз ету бағдарламасына қатысты өтінішін айта келген наразы топты еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі Бердібек Сапарбаев пен қала әкімі Бақыт Сұлтанов қарсы алды. Қос шенеунік наразы топтың талабымен автобусқа отырып арыздарын тыңдауға мәжбүр болды. Жиналған аналардың басты талабы осы. Бәрінен бұрын баспана мәселесін шешсе дейді. Мемлекет қолға алып жатқан бағдарламаға көңілдері толмайтын көрінеді. Өйткені тегін дегені өмір бойы жалға берілетін баспана болса, 2%-ық жеңілдетілген несиемен сатып алатыны үшін 10%-ық алғашқы жарна төлеу керек. Ешқан бірден начал ақша сұрайды. Бірден начал ешкімде жоқ, нанасы ба? Ешкімде жоқ ақша. Не істейміз айтыңызшы? Үй, жаңа біреуге төлеп жатырмыз, әйтеуір төлейміз қой. Мына тамақ ішпей кетсек те үйге береміз. Өзіміз қоқ қалатын үй беріз. Біз 5 балама 5 жағдай үй сұрап жатқан жоқпыз. Қазіргі тұратын үй сұрап жатырмын. Наразы топтың айқайын естісе керек. Экономикалық форумда отырған Бердібек Сапарбаев пен Бақыт Сұлтанов халықтың алдына шықты. Азаматтарға қала әкімдігіне барып сөйлесейік деген ұсыныс тастады. Алайда ашынған аналар бізбен бірге барсаңыздар ғана автобусқа отырамыз деп, атқамінерлерді жиімін бетін көлікке отыруға мәжбүрлегендей болды. Жолай арыздарды тыңдаған министр Сапарбаев аналарды алаңдатқан сұрақтарға да жауап берді. Соған айтып жатыр, жаңағы 1 миллион, 1,5 миллион біздің ақшамыз жоқ деп. Енді біз енді сол жаңағы айтқан кәсіпкерлерменен, кәсіпорынның басшыларыменен сөйлесуіміз керек. Солар сол жаңағы 1 миллион, 1,5 миллионға көмектесу керек. Біз сондай жұмысты қазір тек қана мына елордада емес, бүкіл Қазақстанда жүргізіп жатырмыз. Ондай көмектесіп жатқан кәсіпкерлерменен кәсіпорындар бар, ары қарай жалғастырамыз. Кейбір кәсіпкерлер мемлекет күштемесе де көмектесіп жатқанын көріп те айтып та жүрміз. Ал шенеуніктер өз тарапынан 10%-ық алғашқы жарнаны алып тастай алмаймыз деп отыр. 10%-ық алғашқы жарнаны алып тастау дегеніміз сіздерге тегін ақша беруге банкты мәжбүрлеу болып саналады. Ертең ол банк тақырға отыруы мүмкін. Тұрғын үй кезегінің алға жылжымайтын аналар тағы да ашын айтты. Біреулері 20 000 теңгелік атаулы әлеуметтік көмекке әлі жете алмай жүр екен. Шағым жетерлік. Министрлік өкілдеріме қала әкімі бәрін ескереміз деп шығарып салды. Ал азаматтар көмекті көп күте алмаймыз дейді. Шешілмейді білем. Сонда да жүрмін, потому что маған керек, үй керек. Дәл бүгін барар жерім жоқ. Бақтынұр Әлібай, Нұркен Тоқмұрзин, Информбюро, Нұрсұлтан.